Қазақ тарихына қатысты тағы бір тың деректер табылды. Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтында бас қосқан ғалымдар Қытай мен Ресейден әкелінген құжаттардың тарихи маңызын талқылады. Сан ғасырлық ғұмыры бар мұрағат деректерді көзбен көріп, қолына ұстаған тілшіміз әңгімелейді. Қатты мұқабамен қапталған мына кітапта қазақ халқының шамамен 200 жылдық тарихы сипатталған. Нақты айтқанда, 1730 жылдан бастап 1911 жылға дейінгі аралық қамтылған. Бұл Цинь патшалығы дәуіріндегі Шыңжаңға қатысты мәнжу тілді мұрағат құжаттар жинағының бірінші томы. Былтыр Бейжің қаласында жарық көрген бұл еңбек 283 томнан тұрады. Қытайдың бірінші тарихи мұрағатында сақталған жинаққа Қазақстан тарихына қатысты 3000-ға жуық құжат енгізілген. Бұл көрші мемлекеттегі қазақ елі тарихынан сыр шертетін деректердің тең жартысы ғана. 1750 жылдан бастап 1820 жылға дейін қазақ хандары, солтандары көптеген дипломатиялық миссиялар жіберген екен. Сол миссияларға қатысты әртүрлі құжаттар бар. Елшінің құрамы, олардың жүріп өткені, Пекиндегі әртүрлі кездесу деген сияқты сол қабылдауда болғаны деген осыған өте көп құжаттар табылып жатыр. Мың жылдық көкжиек мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде Бейжіңге барып қайтқан ғалымдар көп томды жинаққа енгізілмеген тарихи маңызы бар 18-19 ғасырларға жататын қазақ хан сұлтандарының хаттарын тапқан. Өкінішке орай енді Қытайдың өзінің мұрағатшыларының өзінің ережесі бойынша жаңағы өздерінің заңдары бойынша көптеген өзге тілдегі мысалы жаңағы Чағатай тіліндегі тот-моңғол тіліндегі осы саған өздеріне біраз жаттау тілдегі құжаттар бұл жинаққа кіргізілмепті. Мәнжу, Шағатай, Қытай тіліндегі мұрағат құжаттарын зерттеген қазақ ғалымдары еліміздің кейбір тарихи кезеңдері бойынша нақты деректер тапқанын қуана әңгімеледі. Мысалы, Ақтабан шұбырынды жылдары қазақтардың Жетісу, Тарбағатай өңірлерден айырылғаны белгілі. Ал сол жерлерді қайтарып алғаны туралы мәлімет тек ауызекі тарихи әңгімеледі.